Маңғыстауға іссапармен келген Қазақстан Республикасы президентінің кеңесшісі Мәлік Отарбаев бүгін Есенов университетінде белсенді жастармен кездесті. Жиында президенттің ресми өкілі мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауының басым бағыттарын түсіндіріп, жастардың тарапынан жолданған сауалдарға жауап берді. Сондай-ақ жаңа реформаларға байланысты шалғайдағы елді мекендерді дамыту, ауыл шаруашылық саласын өркендету жағы сөз болды. Әсіресе студенттердің жасанды интеллекті жүйесін жан-жақты меңгеруге қатысты ұсыныстары мен ой-пікірлері үлесіз қалмады. Президентіміз, елбасымыз айтқан жолдаудағы барлық реформаларды жастарға кішкене жалпақ тілде түсіндіріп, нақты қабылданған шешімдерді, мысалы, атом электростанция және искусственный интеллект туралы, жалпы жастарды қолдау туралы барлық реформаларды кішкене бізге жастарға жалпақ тілде түсіндірді, және де олардың қанша уақытта және де қандай мақсатта жасалып жатқаны, кейін қандай пайдасы болатынын барлығын айтты. Және де жастар арасында кішкене сұрақ алмасу бойынша да біздің көкейімізде жүрген сұрақтарға толық жауап берді.